Көп рахмет, Айнұр. Қайырлы кеш, құрметті көрермен. Эфирде жаңа уақыт, студияда Айгүл Әбілқали. Мемлекет басшысы заңсыз активтерді қайтару мәселесі жөнінде кеңес өткізді. Жиынға премьер-министр, президент әкімшілігінің басшысы, ұлттық қауіпсіздік комитетінің төрағасы және сыртқы істер министрі мен бас прокуратураның өкілі қатысты. Қасым Жомарт Тоқаев олардан қабылданған шаралар мен берілген тапсырмалардың нәтижесі бойынша есеп алды. Әлеуметтік әділдікті қалпына келтіру үшін мемлекетке қайтарылған активтерді ел дамуына бағыттаудың маңызына тоқталды. Сондықтан осы іске жұмылдырылған құзырлы органдардың жұмысын жандандыру қажет. Биыл қарашада Астанада түркі мемлекеттері ұйымының 10-шы саммиті өтеді. Қазақстан мен Түркия президенттері соның дайындық барысын талқылады. Сондай-ақ телефон арқылы әңгімелесу кезінде мемлекет басшылары өзара сенім мен қолдауға негізделген екі ел арасындағы кеңейтілген стратегиялық серіктестікті одан әрі нығайтуға ниетті екендіктерін растады. Қазпошта соңғы 5 жылда алғаш рет табысты компанияға айналды. Кіріс көзі 17 миллиард теңгеге жуықтаған. Бұған шығында азайтып, электронды коммерция мен басқа да қаржылық қызметтерді жетілдірудің арқасында қол жеткізілген. Мемлекет басшысының қабылдауында болған басқарма төрағасы солай деп есеп берді. Әсел Жанасова электронды коммерция нарығы зерттеліп жатқандығын жеткізді. Яғни отандық және шетелдік танымалы маркетплейстер үшін тапсырыс беру пункттерін ашу, қоймалар мен поштамат жерлерін көбейту көзделген. Сондай-ақ шалғай елді мекендерде Қазпоштаның бөлімшелер желісі көбейтіледі. Мемлекет басшысы компанияның қаржылық тұрақтылығын жақсарту үшін барлық тапсырмаларын берді. Ауылды мекендерде мемлекеттік және әлеуметтік сервистерді спектрін әрі қарай дамыту үшін тапсырмасын да берді. Президент Елеусін Сағындықовпен ел даму жөнінде пікір алмасты. Мемлекет қайраткері және еңбек ардагері Қазақстанда жүргізіп жатқан саяси экономикалық реформаларға қолдау білдірді. Қасым Жомарт Тоқаевтың биылғы әділетті Қазақстанның экономикалық бағдар атты жолдауындағы негізгі міндеттерін жүзеге асыруға қатысты ұсыныстарын білдірді. Атап айтқанда, өңірлерді дамыту басымдықтарын айқындап, жергілікті және орталық атқарушы органдардың жұмысын жетілдіру бойынша ойын жеткізді. Келер жылы келешек бірыңғай ерікті жинақтау жүйесі енгізілуі тиіс. Премьер-министр осындай тапсырма берді. Бүгін Әлихан Смайловтың төрағалығымен мемлекет басшысының сайлауалды бағдарламасымен жолдауын іске асыру жөніндегі республикалық штабтың отырысы өтті. Аталған жоба мектеп түлектерін жоғары біліммен қамтуға мүмкіндік береді. Ол үшін 5 жасынан бастап балаға арнап шот ашуға болады. Мемлекет бастапқы капитал ретінде 60 айлық есептік көрсеткіш көлемінде немесе 207 мың теңге қояды. Бұдан бөлек жыл сайын мемлекеттік сыйақы мен инвестициялық табысы жинақталады. Ата-аналарының ерікті түрдегі жарналар тағы бар. Егер айына кемі 3500 теңгеден жарна салынса, онда 18 жасқа толғанда шамамен 3,3 миллион теңге болады. Ал ұлттық бірыңғай тестілеу қорытындысына сай грантқа іліккендер келешек жүйесіндегі жинағын тұрғын үй сатып алуына жұмсай алады. Хабарымызды жалғастырамыз. Елімізде әлемге әйгілі Pfizer мен AstraZeneca өндіріс орындарын ашуды жоспарлап отыр. Ол туралы инвестициялық ахуалды жақсарту жөніндегі кеңестің кезекті отырысында айтылды. Pfizer компаниясы мен дәрі-дәрмек өндірісін локализациялау бойынша келісім жасалған. Ал AstraZeneca 32 миллион доллар инвестиция құйып, бірге дәрілік заттар зауытын ашпақшы. Айта кетейік, соңғы 7 жылда Қазақстанда фармацевтика нарығының көлемі 2,9 есе артқан. Бұдан бөлек инвесторлардың қаражатына 20 заманауи көпбейінді аурухана салынады. Сондай-ақ ауылдық денсаулық сақтауды жаңғырту ұлттық жобасы аясында 625 алғашқы медициналық санитариялық көмек көрсету нысаны пайдалануға беріледі. Күн салқындаған сайын тұмау өршіп барады. Жыл сайын 2 миллионнан астам адам тұмау жұқтырады. Өткен тамыз айында ғана 359 770 адам тұмау ұратып отырған екен. Бұлтырғы эпидемиологиялық кезеңмен салыстырғанда органдар саны 8%-ға өскен. Осыған байланысты 25 қыркүйектен бастап елде халықты тұмауға қарсы екпе салу басталды. Ол үшін вакцинаның 2,4 миллион доза салынған.
Это кету керек, арнайы санаттағы адамдарға екпе тегін егілет. Бұл тізімге медициналық ұйымда есепте тұрған балалар, балалар үйлері, медициналық әлеуметтік мекемелердің қызмет алушылары, жүкті әйелдер мен медицина қызметкерлері жатады. Ал қалған азаматтар вакцинаны ақылы түрде алады. Ол үшін тұрғындар өздері тіркелген емханаға барулар шарт. Бірақ бұл екпе алу міндетті деген сөз емес. Әр азамат өз қалауы бойынша салдырады. Хабарымызды жалғастырамыз. Кентауда жылу беру маусымы 25-ші қазанға дейін шегерілді. Өйткені өңірде 4 қазандықтың жөндеу жұмыстары кестеден кешігіп жатыр. Бұл туралы энергетика министрлігі Түркістан облысы әкімдігінің өкілдері мен мердігер ұйымдар қатысқан өткен жиында белгілі болды. Жөндеу жұмыстарының кешіктірілуіне не себеп? Ал биыл қашан қазандық іске қосылады? Толығырақ өңірдегі тілшіміз тарқатады. Кентаулықтардың 2 жыл қатарынан қыс ортасында жылусыз қалғаны елесінде. Оған жылу электр орталығының әбден ескіргені себеп. Өткен ғасырдың ортасында іске қосылған жылу орталығы соңғы 30 жылдан бері жөндеу көрмеген. Сондықтан биыл үкіметтен орталықты жөндеу жұмыстарына 13 миллиард 700 миллион теңге бөлінді. Биылдыққа мына 6 қазандық Кентау қаласына газ келген жағдайда, жағыз көмір емес, газға өтіп кететін жағдайда реконструкция болып жатыр, модернизация қазандықтарды барабаннан басқа бүкіл қосалқы бөлшектері толық ауысады. Мемлекеттен жақсы қаражат бөлінді. Кентау жылу электр орталығындағы 4 қазандықтағы жөндеу жұмыстары 95%-ға орындалыпты. Жергілікті әкімдіктің мәліметінше жылыту маусымы 1-ші қарашадан басталады. Себебі оған дейін өңірде күн суыта қоймайды. Мамандардың сөзінше жылу қатарынан 3 күн ауа райы 8 градустан төмен болған кезден бастап беріле бастайды. Жыл соңына шейін бізде 8 қазандық дайын болады. Негізі жылыту маусымын өткізу үшін бізге қараша айында 3 қазандық жеткілікті, ең суық күндерде 4 қазандық қосамыз. Жалпы ешқандай бізде проблема жоқ. Жылу бойынша, өзі график бойынша жұмыс жасап келе жатыр. Сала мамандардың айтуынша, жылу қазандықтары әр 5 жыл сайын күрделі жөндеуден өтіп тұру керек. Сондықтан келесі жылы коммуналдық мекеме тағы 2 қазандықты жөндеуді жоспарлап отыр. Қазірде қаланы қыста жылусыз қалдырмау үшін бүкіл күш жұмсалған. 4,7 шақырым жылу магистралы ауыстырылған. Мердігер жоспарға сай жұмысты аяқтаймыз деп уәде етіп отыр. Нұркен Әкімхан, Жібек жолы, Түркістан облысынан. Еліміздің бірқатар өңірінде жылыту маусымы басталды. Жылу алдымен әлеуметтік нысандарға беріледі. Бүгінде Астана қаласында Ақмола, Шығыс Қазақстан, Қарағанды, Павлодар, Қостанай және солтүстік Қазақстан облыстарына жылу берілген. Былтыр қыстан қысылып шыққан Риддер қаласында 24 әлеуметтік нысанның 96%-ы. Екібастұз қаласы бойынша 90 әлеуметтік нысанның 30%-ға жуығы жылуға қосылды. Ал Астана қаласында 240 әлеуметтік нысанның шамамен 36%-ы жылумен қамтылды. Ал ертең Алматы облысына, 10-ші қазанда Ұлытау облысына, 15-ші қазанда Алматы қаласы, Абай, Ақтөбе, Атырау, Жамбыл, Жетісу, Батыс Қазақстан, Қызылорда, Маңғыстау облыстары жылытуға қосылады. Шымкент қаласы мен Түркістан облысына 20-ші және 25-ші қазан күндері жылу беріледі. Екібастұз қаласына жылу берілді. Осыған дейін анықталған ақаулардың барлығы қалпына келтірілген. Қазір жылу жүйелер бойында 19 бригада кезекшілік атқарып жатыр. Қаладағы жылу электр орталығында 4 агрегат дайын. Қазанның 10-на дейін тағы 2 іске қосылады. Ал қалған 4-теу осы айдың аяғына дейін жөнделіп бітеді. Жалпы биыл қала бойынша 74 шақырым жылу жерлеріне жөндеу жүргізіліп, 5,6 шақырым құбыр ауыстырылды. Айта кетейік, былтыр шаһардың жылу электр орталығында ірі апат болып, қала қақаған аязда жылусыз қалған еді. Ендігі қадам ол мына жаңағы бұзылған жерлерді және де абаттандыруды қайтадан қалпына келтіру. Соның бәрін 10-ші қазанға дейін аяқтауды талап етіп отырмыз мердігерлерден. Әрине, бұл жерде жұмыстар ауқымды болғаннан кейін оның өзінің кемшіліктері де болады. Жаңағы сол кемшіліктердің бәрін түзеу керек, жөндеу керек.
Қазір қаладағы 90 әлеуметтік нысанның 40-ына жылу берілді. 3-ші қазанда қалған 50-іне берілуі тиіс. Көпқабатты тұрғын үйлер ертеңнен бастап біртіндеп қамтылады. Яғни күн сайын 140 үйде жылуға қосу көзделіп отыр. Ал 9-ші 10-ші қазан күндері жылу жеке секторға жетеді деп жоспарланған. Бүгінгі жағдай бойынша Екібастұз жылу электр орталығында 2 қазандық жұмыс істеп тұр. Хабарымызды жалғастырамыз. Ұлытаулық көлік тізгіндеген тұрғындар аймақта бір айдан бері газ жоқ деп дабыл қағуда. Тапшылық өңірге көгілдір отын тасымалдайтын кәсіпорындардың кетуінен туындаған. Олар газ сақтайтын станциялардың жоқтығынан шығынға батқандарын айтады. Мәселенің мән-жайын Ұлытаулық әріптесі Майзада Оразхан анықтап көрді. Жезқазған мен Сәтбаев тұрғындарының жанар-жағар май бекеттерін торуылдап жүргендеріне бір айға жуықтаған. Айтуларынша өңірде газ жоқ, демалыс күндері мүлдем сатылмаған. Бүгін стансаларға сұйылтылған газ келді, оның өзі шектеулі көлемде сатылып жатыр. Проблема бар, көп жерде жоқ талон. Ақшаға жоқ газ. Газ жоқ ішерде. Мен айналып жүрміз таңертең кешке дейін. Бәрі жер талон дейді, талонды қайналып жатқан білмейміз. Қарағандыдан барып алыңдар дейді, Қарағандыдан қай жерден десең адресі жоқ. Мына өзі қаңғым жоқ, сатпайдан келіп тұр ғой, таңертеңнен бері бір сағат деп осы жерде күтіп тұрғанымызға. Онда да лимит 2000 теңге дейді, болды басқа бермейміз дейді. Облыста газ мәселесі біраздан бері жыр болып келеді, себеп сұйық отынды сақтайтын орын жоқ. Сондықтан отын тасымалдайтын екі компанияға әлеуметтік газ берілмеген. Талап сондай. Логистикада жүйесіз. Осы күнге дейін облыстағы 25 бекеттің 6-ы жабылған. Қазір аймақтағы көгілдір отын сататын станцияларда көліктердің ұзын сонар кезегінен көз сүрінеді. Кезегі келген күннің өзінде әр көлікке 20 литрден артық газ сатылмайды. Ал көгілдір отын тасымалдаушы компаниялардың аймақ нарығынан кетуінің басты себебі сұйылтылған газ толтыру станцияларының жоқтығы. Халқы аз өңірде мұндай база салу тиімсіз. Сондықтан газ жеткізушілер керек отынды темір жолмен тассаң да, күре жолмен тассаң да пайда жоқ, тек шығынға батып жатырмыз деп отыр. Әзірге аймаққа газды жалғыз компания жеткізіп отыр, онымен бәсекелесетін ешкім жоқ. Лимит постоянно талон мен дейді, талон организацияларға ғана беріледі. Олар жына автобус, олар келеді өздері, оларға уже лимит жоқ, қанша талона келеді, сонша қабылдайды. Ал енді бүгіннен бастап біз Есмұнайға өттік, бүгін бізге 500 литр берді, күніне 500 литр ғана деді. Енді соны біз халыққа жеткізуіміз керек. Біз өткен бір адамға полный болсақ, ол жетпейді уже. 2-3 машинаға, 3-4 машина құйылады, ары қарай қалған машиналар жүрмейді. Облыс басшылығы жағдай ертең түзелетіп сендірді. Қарағандыдан газ келген 2 вагон келе жатыр. Осы қазан айынан бастап 324 тонна сұйытылған газ Есмұнай мекемесіне біз министрлікке арқылы бөліп отырмыз. Бұл әлеуметтік газ бағасы бүгінгі таңда 37 теңгеден белгілі, әр заправкада 76 теңгеден 81 теңгеден алыстығына байланысты жөнелтіледі. Қараша айында 360 тоннадан берілетін болды Есмұнайға, сөйтіп осылай көбейте береміз. Сұйытылған газдың бағасы жанармайға қарағанда арзан болып тұр. Сондықтан азаматтардың көбісі осы газды тұтынумен айналысып жатыр. Сондықтан и оған қоса жаңа айтып өткендей, қыс мезгілінде азаматтар өздерінің жекеменшік үйлерін газбен жылытатын, соларға газ қорын толтырып жатыр. Мәселе аймаққа бәсекелес компаниялар келмей түзелмейді. Облыс басшылығы ірі компанияларға ұсыныс жасаған, қажетті инфрақұрылымын жасап қолдауға әзір. Алайда шалғайдағы өңірге газ таратушы мекемелердің келгісі жоқ. Өткені жол алыс, темір жолмен тасымалдауда тиімсіз болып тұр дейді олар. Айзада Оразхан, Нұрлан Бақыт, Жібек жолы, Ұлытау. Президенттік жастар кадр резервіне іріктеу аяқталды. Бір айда жобаның ресми сайтына 30 мыңнан астам адам тіркелген екен. Ал мәтіндік ақпаратпен жұмыс істеу қабілетін бағалау тестін 6 мыңнан астам үміткер тапсырған. Сонымен биылғы іріктеу қалай өтті? Алдыңғы жылдармен салыстырғанда өзгеріс бар ма? Осы және өзге де сұрақтарды мемлекеттік қызмет істері агенттігі төрағасының орынбасары Азамат Жолмановқа қойған едік. Ендеше сұхбатты назарларыңызға ұсынамыз. Азамат Сағатұлы, кеш жарық, президент кадр резервінің биылғы іріктеуі қалай өтті? Алдыңғы жылдармен салыстырғанда өзгеріс бар ма? Жалпы үміткерлердің саны көбейді ме? Кеш жарық, Айгүл ханым. Иә, биылғы жылы біз үшінші іріктеуді бастадық. Тек қана сол іріктеудің бірінші кезеңі осы бізде 30-шы қыркүйек күні бітті. Яғни бұл құжаттарды қабылдау кезеңі. Одан кейін бірінші қазанда екінші кезеңнің бір жартысы мәтіндік тестілеу өтті. Жалпы алғанда әрине өзгерістері бар.
әр іріктеудің енді өзінің талаптары, өзінің бір эволюциялық дамуы бар. Бұл мемлекет басқарудың қажеттіліктеріне байланысты, мемлекет қызметтің қажеттіліктеріне байланысты тиісті өзгерістер енгіземіз. Яғни осы жылдың ең басты айырмашылығы басқа іріктеулерге қарағанда бұл салалық бағыттары. Яғни бұл мемлекеттік аппараттың қажеттіліктеріне байланысты 6 саланы айқындадық. Сол салаға сәйкес іріктеуді жүргізіп жатырмыз. Бұл бірінші айырмашылығы, екінші айырмашылығы осы іріктеуден өткен үміткерлердің бәрі тек қана мемлекеттік аппаратқа ғана жұмысқа орналастырылатын болады. Яғни бірінші мен екінші кезеңдерде іріктеулерде мемлекеттік аппараттан басқа квазимемлекеттік сектордың жаңа лауазымдарын қарастырған болатынбыз. Биылғы жылы 31 мыңнан адам 31 мыңнан аса адам құжат тапсырды. Біз ол үшін әдейі арнайы платформа әзірледік, pkrezerv.gov.kz. іріктеудің көп кезеңдері онлайн өтеді. Онлайн және кандидаттардың аты жөні белгісіз ID нөмірімен өтеді болады. Сол платформада бүкіл азаматтар тіркеліп, өзіңіз білетіндей іріктеудің жаңа критерийлері Қазақстан азаматтығы, 35 жастан аспаған, жоғары білімі бар және 5 жыл жұмыс өтілі бар. Яғни бұл былайша айтқанда минималды критерийлер. Жастарымыздың бүкіліне максималды түрде мүмкіндіктерді беріп қатысуға. Соған сәйкес осы адамдар тіркелді. Біз осы 30 күннің ішінде олардың құжаттарын тексеріп, олардың сәйкестігін тексеріп, жастары, жұмыс өтілі, білімі барлығы сәйкес келетін болса, әрі қарай келесі кезеңге жібердік. Сол жан бірінші қазанда өткен кезеңге 6000-нан аса біздің азаматымыз қатысты. Келесі сұрақ, 6 кезеңнің бірі белгілі бір жағдайға тап болғандағы мәселені шешу, иә? Бұл қандай жағдайлар, атап өте аласыз ба? Бұл ситуациялық мәселелерді шешу кезеңі. Жаңа мен айтып кеткендей 6 салалық бағыт бар. Бұл әлеуметтік политика, бұл инфрақұрылым, бұл қоршаған ортаны қорғау, сыртқы саясат және осындай 6 бағыт айқындалған бізде. Сол бағыттарға сәйкес біз бірнеше кестерді дайындадық әр бағытқа сай. Сөйтіп үміткер біздің сайтқа тіркелген кезде осы 6 бағыттың бірін таңдайды. Сол бағытқа сәйкес оған кест түседі. Бұл кестің нақты шешімі жоқ. Яғни ол осы үміткердің осы мәселеге деген көзқарасын, аналитикалық қабілетін, логикалық тұрғыдан ойлауын, өзінің аргументтер мен факторды қолданып, өз шешімін дәлелдеу, осы 500 сөзден аспайтын бір эссемен жауап беру керек. Бұл этап онлайн платформада өтеді, онлайн түрде. Кандидаттар мен айтып кеткендей аты жөні қолданылмайды, тек қана белгісіз бір ID нөмірі беріледі. Сөйтіп оның жауабын үш сарапшы бағалайды. Ол үш сарапшы академиялық ортадан, екіншісі мемлекет қызметшілердің ішінен, үшіншісі бизнес ортадан, бизнестің өкілі. Әр сарапшы өз жеке бағалайды, яғни бір-бірімен қатынаспайды. Басқа кім бағалаушы екенін білмейді. Және олардың бағалары ортақ бір нәтижеге келіп, сол үміткердің жеке парақшасында орналастырылатын болады. Бұған дейінгі іріктеулерден сәтті өткен жастар қандай жауапты қызметтерге тағайындалды? Статистика бар ма? Статистика бар. Нақты айтатын болсақ, 31-і қазір 268 адамы. Екі кезеңде, екі іріктеуден 350 адам іріктелген болатын. Сол 350 адамның 77% не 268-і қазір мемлекет қызметте және квазимемлекеттік секторда жұмыс істеп келе жатыр. Соның 31-і қазір саяси лауазымдарда, арасында агенттік төрағасы бар, министрі бар, вице-министрлер, әкім орынбасарлары, аудан әкімдері бар. Бұл 31 адам. Бесеуі А корпусының лауазымдарында істейді,
жергілікті мемлекеттік органдарда, орталық мемлекеттік органдарда, баш лауазымдарда істейтін резервшілер саны қазір көп. Айтып кететін болсақ, біздің агенттіктің өзінде де, мысалы мен бірінші резервтің өкілімін, менен басқа біздің аппараттың басшысы, директор департаменті де бар, өңірлік департаментінде бір басшысы бар, орынбасарлары да бар. Яғни бүкіл мемлекеттік органдарда резервтің өкілдері қазір бар. Қызмет етіп жатыр. Қызмет етіп жатыр. Түсінікті. Осы іріктеуден өткендердің арасында ауылдарға барып қызмет етіп жүргендер бар ма? Мысал келтіре кетсеңіз тіпті керемет болушы еді. Бұл енді қызық сұрақ, бірақ түсіну керек. Резервшілер, резервке өткен біздің азаматтарымыз саяси мемлекет қызметке А корпусының және Б корпусының жоғары лауазымдарына тағайындалады. Ауылдық деңгейде Б корпусының жоғары лауазымы бұл ауыл әкімі. Ауыл әкімдері қазір бізде сайланбалы. Сондықтан енді ауылдық деңгейде жоқ, бірақ аудан деңгейлерінде бар. Жаңа мен айтып кеткендей, бұл аудан әкімдері де бар. Аудан әкімдерінің орынбасарлары да бар. Осы біздің резервшілеріміз. Түсінікті. Ал келесі жылға жоспарларыңыз қандай? Қандай өзгерістер енгізуі мүмкін? Әзіргі кезде резерв 2 жыл сайын өтіп жатыр. 19, 21 және биылғы 23 жыл. Келесі жылы енді біздің жоспарымызда бұл талқыланып жатыр. Біз мүмкін өңірлік резервті өткізетін боламыз. Бұл яғни өңірлік жергілікті мемлекеттік органдардың жаңа қажеттіліктеріне бағытталған енді біздің осындай науқанымыз мүмкін өтетін шығар. Енді қазір ол біз талқылап жатырмыз, қалай өткіземіз, қажеттілігі қанша. Азамат Сағатұлы, уақыт бөліп бізге келіп сұхбат бергеніңізге көп-көп рахмет. Жұмысыңызға табыс тілейміз. Рахмет, сау болыңыз. Енді қазақстандықтар үшін Еуроодақ елдеріне виза алу жеңілдейді. Бұл туралы Сыртқы істер министрлігі хабарлады. Виза мәселесі Сыртқы істер министрінің Брюссельге барған сапарында талқыланған. Сөйтіп, екі тарап виза тәртібін жеңілдету жөнінде саяси шешімге келген. Алайда министрліктің ресми өкілі нақты мерзімді атаған жоқ. Себебі Еуропалық одаққа кіретін 27 елдің әрбірімен жеке-жеке келісім жасау керек дейді. Өткен аптада біздің сыртқы істер министрдің консулдық мәселелерге жауапты орынбасары осы Қазақстанда Еуропалық одақтың аккредиттелген елшілерімен, консулдарымен арнайы жұмыс кездесуі болған. Сол кездесуде еуропалық тарап бұл бағытта бізге жұмыс қызық, біз жалғастыруға дайынбыз деген өзінің мәлімдемесін жасады. Жаһандағы геосаяси ахуалға байланысты әлем елдері су жолымен тауар тасымалдауды қайта жаңғырта бастады. Бұл орайда Транскаспий халықаралық көлік дәлізіне деген қызығушылық артып отыр. Ақтауда 10 мемлекеттен келген делегация мен қазақстандық теңіз порттарының өкілдері қатысқан бизнес-форум өтті. Шара аясында елдер арасындағы инвестициялық ынтымақтастықты жандандыру, сауда-экономикалық байланысты кеңейту мәселелері талқыланды. Транскаспий халықаралық көлік бағдарын жандандыру отандық логистика үшін өте маңызды. Мемлекет басшысы елдің көлік және транзиттік әлеуетін арттыру мақсатында жүк тасымалын ұлғайтуды тапсырған. Ал бүгінгі шараға қатысқан шетелдік логистика саласының өкілдері мен қазақстандықтар инфрақұрылымдық жобаларды бірлесе жүзеге асыруды талқылады. Мы видим динамичные. Жаһандық бағытта жүк тасымалы көлемі қарқынды өсіп келеді. Қазір еліміз арқылы транзит жүктердің де өту ағыны артты. Өткен жылы ұлттық оператор өзін транзиттік хаб ретінде көрсетіп, контейнерлік жүктерді қоса алғанда 23 миллион тоннадан аса жүк тасымалдады. Отандық теңіз порттары арқылы жүк тасымалы жыл санап өсіп келеді. Мәселен, былтыр 1,15 миллион тонна жүк өтсе, биыл 8 айда 1 миллион 800 тонна жүк ауыстырылып тиелген. Қазақстан арқылы Қытайдан Еуропаға және кері бағытқа тасымалды.
тасмалданатын транзит жүктер мен еліміз экспортқа шығаратын тауарлар көлемі де артқан. Opportunities for TMTM. Транскаспий жаһандық көлік бағдары қазіргі уақытта жоғары сұранысқа ие. Өз кезегінде жүк ағыны көлемі арта беретіні сөзсіз. Басым бағыт Еуропа мен Азия арасында тауар тасымалын арттыру, сондай-ақ теңіз инфрақұрылымын жетілдіріп, цифрландыру. Бұл ретте Қазақстанның теңіз порттарын жаңа белеске шығарудың тиімді тұсы көп. Бизнес-форумда Транскаспий халықаралық көлік бағдарының негізгі буыны саналатын Қазақстандық темір жол операторының ролі ерекше аталды. Жыл басынан шойын жолмен 1,7 миллион тонна жүк тасымалданған. Сондай-ақ халықаралық бағдар бойынша Алтынкөл темір жол станциясынан Грузия су айлағына жүк жеткізу мерзімі 14-18 тәулікке дейін қысқарды. Айымбал Табайқызы, Берік Сұлтанов, Жібек жолы, Ақтаудан. Жеке деректері қолды болған тұрғындарға енді дереу СМС арқылы хабар жіберіледі. Бұл туралы мәжіліс депутаты Екатерина Асмышляева жеткізді. Айтуынша, қазір көп адамдар жеке мәліметі қолды болғаннан хабарсыз. Соның салдарынан алаяқтар қарапайым халықтың атынан несие алады. Мысалы, ақжаулықта жерлерімізге қоңырау шалып, аты жөнін айтып, немерелерінің атын, үй телефондарын біліп мазалай бастайды. Ал қарт адамдар дербес дерегінің қолды болғанын білмегендіктен олардың арбауына түсіп қалып жатады. Бүгін Алматыда қазақ әдебиетінде детектив жанрының негізін қалаған жазушы Кемел Тоқаевтың 100 жылдығына орай қазақ детектив жанрының дарабозы атты халықаралық конференция өтті. Алқалы жиынға Өзбекстан, Қырғызстан, Ресейден зиялы қауым өкілдері қатысты. Басқосуда қазақ детектив жанрының дамуы мен ерекшелігі, жазушы Кемел Тоқаевтың өмірі мен шығармашылығы жайы талқыланды. Қатысушылар осынау бірегей жанр туралы тың тұжырымдарымен өз ұсыныстарын ортаға салды. Ал Қырғызстан жазушылар одағының төрағасы Нұрлан Қалыбеков Қырғызстанда Кемел Тоқаевтың музейін ашуды ұсынды. Әлемге әйгілі Алматының апорты жоғалудың азақ алдында тұр. Тілі үйрер дәмі мен өзгеге ұқсамайтын хош иісті алманы қазір дүкен сөрелеріне сирек кездестіретін болды. Апорт сортының азайуы ауыл шаруашылығы мамандарында бей жай қалдырмай отыр. Алмалы жұмақ қоғамдық қоры мен неміс суретшілері бірігіп алманың бұл сортына қатысты ерекше көрме ұйымдастырды. Көрмеге қойылған суреттер бұған дейін Германия мен еуропалықтардың көзайымына айналған. Кибер туындылардың құнына баға жетпейді. Неміс суретшісі Бригитте Хофкердің туындыларына қарап, апорттың ерекше жеміс екенін сезуге болады. Себебі ол өмірінің 4 жылын арманның тарихи сұрпы жобасына арнаған. Ашық әрі қанық қызғылт түс суретшінің ойын көрсетіп ақтыр. Практически пропал из наших. Біздің қордың негізгі міндеті мәдени жобалар мен ғылыми жұмыстар арқылы шаһардың Алматы қаласы ретіндегі мәртебесін көтеру. Мәселен, қазір Алматының апортын сирек кездестіреміз. Тіпті жайқалып өсіп тұрған алма бақта көзге түспейді. Біздің еліміз үшін алманың бұл түрін сақтап қалу маңызды. Сондықтан осындай шараларды жиі өткізіп тұру керек деп ойлаймын. Апорт сортының жойылуына алма ағаштарына көңіл бөлетін тараптың сиреуі себеп дейді ғалымдар. Себебі фермерлердің басым бөлігі алманы сапасын емес, көлеміне қарап өсіретін көрінеді. Ал бұл селқостық сорттың сиреуіне апорттың азаюына әкеледі. Бұдан бөлек ғалымдар алманың азаюын сирек сорттарда кездесетін инфекциялық вирустармен байланыстырады. Ал бұл зертханада дәл осы ауруларға қатысты зерттеулер жүргізіледі. Когда мы эту меристему помещаем. Алма алпасын қоректік ортамен араластырсақ, вирустар меристемаға еніп үлгермейді. Өткені көлемі өте кішкентай. Міне, осы ұлпадан ағаш өсірледі, көшет алынады. 2015 жылы помологиялық бақта 5 гектар апорт тәжірибелік бағы құрылған болатын. Қазақстан билігі жақын арада Алматы апортын патенттеуді жоспарлап отыр. Бұл бір жағынан елге инвестиция тартуға, екіншіден ауыл шаруашылығы саласын дамытуға ықпал етеді. Зұлқарна Ермұратұлы, Жібек жолы. Шетелде оқығысы келетін жастарға таптырмас мүмкіндік. Бүгін елордада халықаралық білім көрмесі өтті. Шараға мектеп оқушыларымен бірге студенттер де қатысты. Білімдіге дүние жарық деген тәмсілді ұстанған жастар көп қазір. Себебі жыл сайын 6000-ға жуық жас ниет білдіреді екен. Соның 500-дей іріктеліп, шетелде білімдерін шыңдауға мүмкіндік алады. Жылына бір рет өткізілетін шараға 50 елдің оқу орындары қатысуда. Сондай-ақ Қазақстандағы жоғары оқу орындарына қызығушылық білдіретін шетел студенттерінің саны да артқан. Білім көрмесі алдағы күндері Алматы мен Шымкент қалаларында өтеді.
Біздің негізгі мақсат Қазақстанның жастарының болашағын жарқын болуында, яғни білімінің жоғарғы дәрежеде сапалы білім алуында. Және біз білеміз ғой, қазіргі таңда біздің мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың айтуынша, жастардың арасындағы бәсекелестік болу үшін білім жақсы дамуы керек. Ханчжоуда өтіп жатқан Азия ойындарының кезекті жарыс күні аяқталды. Бұған дейін ел мерейін мергендер асырса, бүгін ескекшілер ешкімге есе жіберген жоқ. Спортшыларымыз қоржынға бір алтын, екі күміс, екі қола медаль салды. Сергей Емельянов пен Тимур Хайдар жұптықсында 500 метрді өзгелерден жылдан бағындырып, алтыннан алқа тақты. Ал Мария Броскова мен Руфина Искакова жұбы және Ирина Подойникова мен Ольга Шмелева жұбы күмісті еншіледі. Тимофей Емельянов пен Кирилл Тубаев қолаға қол жеткізді. Ескекшілерден бөлек гимнастикадан Виктория Бутолина, жеңіл атлетикадан Қазақстан құрамасы үшінші орында алды. Артық салмақтан арыла алмай жүргендер көбейіп барады. Қоғамдық денсаулық сақтау орталығының дерегінше өткен жылы елдегі 20%-дан астам тұрғын семіздікке душар болған. Оның 7000-ға жуығы жас өспірімдер. Осы орайда танымал спортшы Айтыма Жақыпов қоғамға ой салатын жоба ұсындым дейді. 17-39 жас аралығындағы артық салмағы бар 6 кейіпкердің өмірін бейнелейтін реалити шоу жарыққа шықты. Жаңа мен жобасын әр бейсенбі YouTube-тан тамашалай аласыздар. Даем большой импульс и мотивации молодежи. Осы реалити шоуымыз арқылы қоғамға салауатты өмір салтын насихаттап, өз-өзін жеңу сынды ойларды жеткізсек дейміз. Мысалы, Абай облысынан келген Руслан есімді азаматымыздың салмағы 262 келі. Ол өзін қаншалықты жең алады, барлық тапсырмаларды орындай алама, оны алдағы уақытта білесіздер. Матгөрімен осымен тәмәм, ары қарай сөз кезегін әріптесім Digital хабарының жүргізушісі Ерболат Мұхамеджанға берем. Ерболат, қайырлы кеш, бүгін қандай мәселе көтересіздер?